Ең оңай панчо тортын жасайтын боламыз. Ең алдымен 6 жұмыртқаның үстіне қант қосып жақсылап миксермен араластыратын боламыз. Жақсылап араластырған соң сүт, сұйық май қосып тағы да жақсылап араластырамыз. Кейін құрғақ ингредиенттерді бір бөлек ыдыста какао, ұн, қопсыздқышты қосып барлығын жақсылап араластырып біздің қамырымызды дайындаймыз. Ал енді 180 градуста жарты сағат пісіріп алатын боламыз. Сол уақытта кремін дайындаймыз. Қаймақтың үстіне қант ұнтағын лопаткамен араластырып дайындаймыз. Ал енді біздің жаңағы коржымызды суытып, дөңгелектеп кесіп алып, содан кейін 4 бұрыштап тураймыз. Ал енді барлығын осы формаға жинайтын боламыз. Дәл видеодағыдай жасасаңыздар болады. Мен арасына жаңғақ және варенканы қосып жасадым. Ал енді барлығын бетін жауып, кем дегенде 4-5 сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Содан кейін бетін түрлі әсемдесеңіздер болады. Мен шоколадпен әсемдеген болатынмын. Барлығын әсемдеп болған соң тұтына беруге болады. Міне өте дәмді, жұмсақ болып шығады.